Арма көрермен, бұл Іскер Ньюс бағдарламасы. Бүгінгі хабарда. Биыл 33 миллиард теңгенің астығы сатылды. Негізгі тұтынушылар кімдер? Елімізде тағы бір банк ашылады. Оның пайдасы қандай? Үйде ипотекаға алатындар азайған. Бұған не себеп? Азық-түлік корпорациясы. Жыл басынан бері 33 миллиард теңгеге жуық қаржыға 300 мың тоннадан астам астық сатқан. Астықтың негізгі тұтынушылары құс және мал шаруашылықтары, қайта өңдеу кәсіпорындары. Астықтың жалпы көлемінің 80 мың тоннасы экспортқа жөнелтілді. Ұлттық компания жыл басынан бері Қытайға бидай, арпа және зығыр тұқымын жеткізу бойынша 11 экспорттық келісімшарт жасасқан. Азық-түлік корпорациясының қазіргі резервтері ішкі және сыртқы нарықтағы сауда көлемін арттыруға мүмкіндік береді. Қазір 1,2 миллион тоннаға астық қоры бар. Азық-түлік корпорациясы сатудан түскен қаржыны несие бойынша пайызды өтеуге және жаңа өніммен жыл сайын астық сатып алуға жұмсауды жоспарлап отыр. Бұл астық пен жем шөптің тұрақты резервтік қорын қажетті көлемде жаңарту үшін қажет. Қазақстанда онлайн сауданың тәртібі өзгеруі мүмкін. Енді интернет арқылы шетелден тауар алдыру үшін кедендік баж төлеуіңіз мүмкін. Қазір бұл мәселені Еуразиялық экономикалық одақ комиссиясы қарап жатыр. Биыл әлем бойынша онлайн айналымның көлемі 6,4 триллион долларға жеткен. Былтыр қазақстандықтар түрлі маркетплейстер арқылы 1 триллион 800 миллиард теңгеге тауар сатып алған. Бұл бір жыл бұрынғы көрсеткішпен салыстырғанда 60%-ға көп. Кедендік баждың бірыңғай төлемі қалай өзгеретіні әзірге белгісіз. Қазір Еуразиялық экономикалық одақтың комиссиясы тариф құнын электронды саудаға жатпайтын тауар тізімін түгел пысықтап жатыр. Кедендік баж одаққа мүше елдерге өзге мемлекеттен жеткізілетін тауарларға ғана қойылуы мүмкін. Бұл ең алдымен отандық өндірісті дамыту үшін, әрі ішкі нарықты тұрақтандыру үшін жасалмақ. Қазақстандағы банктер қатарын тағы бір банк толықтыруы мүмкін. Бұл Қазақстан мен Оңтүстік Корея президенттері келіссөзінің қорытындысында айтылды. Мемлекет басшысының айтуынша, кездесуде банктік қадағалау саласындағы өзара түсіністік туралы меморандумға қол қойылды. Жаңа құжат арқылы инвестиция қауіпсіздігін бақылау тәртібі реттелмек. Елдегі корейлік Бэнк Финанс Қазақстан микроқаржы ұйымы екінші деңгейлі банкке айналады. Қазір елімізде Корей капиталы бар компания саны 700-ден астам. Мысал ретінде Samsung, Hyundai, Kia, Lotte сынды алпауыт корпорацияларды атап өтуге болады. Екі жақты келісім аясында инфрақұрылым, өндіріс, қаржы, энергетика, экология, автомобиль мен аэроғарыш өнеркәсібі, IT, цифрландыру және басқа да салаларға басымдық беріліп отыр. Банктің көп болған жақсы. Және отандық емес шетелдік банктердің бізде көп болған жақсы. Бұл біздің инвестициялық тартымымызды арттырады. Біздің рейтинг бойынша, инвестициялық рейтинг алу бойынша параметрлерде бізде шетелдік банктер жұмыс істесе, ол елге, елдің жаңағы қаржылық секторына және біздің валютаға сенім бар дегенді білдіреді. Екінші ең үлкен фактор банк арасындағы бәсекелестіктің көп болуы. Бізде шынымен де банктер аз емес, олардың арасында бәсекелестік бар, бірақ бұл бәсекелестіктің көп болуы артық етпейді. Елімізде ескі көліктерге салынатын салық азаяды. Бұл туралы қаржы вице-министрі Ерлан Біржанов орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингті айтты. Оның айтуынша, кей көлік үшін салынатын салық 2 есеге дейін қысқарады. Бұл өзгеріс жаңа салық кодексінде айқындалған. Көліктің шыққанына 10 жылдан асса, оған 30%-дық шегерім болады. Егер көліктің пайдалану мерзімі 20 жылдан асса, 50%-дан аса шегерім жасалады. Яғни, ескі көлік иелеріне осындай жеңілдік қарастырылған. Сондай-ақ, автокөлік тіркеуде болмаса, немесе жоғалып кетсе, бұл міндетті түрде құқық қорғау органдары арқылы рәсімделуге тиіс. Іс қозғалып, автокөліктің жоғалып кеткені туралы анықтама болса, көлік салық базасына қосылмайды. Бұған қоса, кәсібін тұрақты түрде жүргізбейтін азаматтар жеке кәсіпкер ретінде тіркелмей салық төлеуіне болады. Алматыда бір жылда мейрамхана азайып, асхана көбейген. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше, 2023 жылдың соңында қалада 351 мейрамхана жұмыс істеген. Бұл 2022 жылмен салыстырғанда 44%-ға аз. Алайда асханалардың саны 48-ге көбейіп, 697 болды.
2022 жылғы деректерге сүйенсек, Алматыда мейрамханалардың саны екі есе өсіп, 2010 жылғы көрсеткішке жеткен. 2020 жылғы коронавирус пандемиясынан кейін асханалар саны өсіп жатыр. Алматыда тамақтану орындарынан түскен жалпы түсім 310 миллиард теңге. Бірақ 2023 жылы мейрамханалар мен асханалардың нақты қанша пайда тапқаны туралы дерек әлі жарияланбады. Биыл Қазақстанда қонақ үйлер, демалыс орындары, хостелдер және басқа да орналастыру орындары 50,7 миллиард теңгеге қызмет көрсетті. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 18%-ға көп. Өткен жылы 3 айда еліміздегі орналастыру орындары 43,1 миллиард теңгеге қызмет көрсеткен болатын. Туристердің басым бөлігі Астана, Алматы қалаларына, сондай-ақ Алматы, Ақмола және Маңғыстау облыстарына барған. Бүгінде Қазақстанда орналастыру орындарының саны 156 бірлікке көбейіп, 4004-ке жетті. Бір жолғы сыйымдылық 7000-ға өсіп, жалпы 207000 орыннан асты. Өткен жылғы көрсеткішпен салыстырғанда биыл рәсімделген ипотека әлдеқайда аз. Сатып алу, алу келісімшартының саны да азайып кеткен. Бірінші кредиттік бюроның хабарлауынша, жыл басынан бері 8,5 мыңнан астам қазақстандық ипотекаға үй алған. Бұл былтырғы көрсеткішпен салыстырғанда 16%-ға аз. Қазір елде жалпы 558 мың адамның ипотекалық несиесі бар. Олардың банк алдындағы берешегі 6 триллион теңге. Сарапшылар сауданың азаю себебі тиімді ипотекалық бағдарламалардың жоқтығынан дейді. 7-20-25 және 9-20-25 сияқты бағдарламаларға бөлінетін қаржы көлемі аз. Ал екінші деңгейлі банк арқылы үй алайын десе жылдық мөлшерлеме 18-20%. Сондықтан жұрт тиімді шартты күтіп жүр дейді мамандар. Алматы қаласында, Астана қаласында және де Шымкентте ірі қалаларда тұрғын үйдің бағасы қатты түсіп кетеді деп айту қиын. Өйткені бұл жаққа келіп жатқан адамдардың көпшілік қоныстанып жатқан адамдардың саны жоғары, өте жоғары және де баспанасыз жүрген азаматтардың да тізімі өте үлкен. Бұл алдағы уақытта да сұранысты ынталандыратын болады. Тек қана ол төленетін ипотекалық несиелердің пайыздарын төмендеуіне ықпал етсе және де азаматтарымыздың жаңағы белгілі дәрежеде төлем қабілеттілігі пайда болса, табыс өсетін болса, онда сөзсіз сұраныс тағы да жанданатын болады. Жаңа салық кодексі бойынша жылдық табысы 15 миллион теңгеден асқандар ғана жеке кәсіпкер ретінде тіркеледі. Тек өзінің жеке зейнетақы қорына, әлеуметтік және медициналық сақтандыруға жалпы табысының 4%-ын ғана төлеуге тиіс. Бұған дейінгі заңда табысы 1 миллион теңгеден асқандардың барлығы тіркеліп, салық төлеуге міндеттелетін. Жаңа салық кодексі бойынша мұндай мүмкіндік 33 қызмет түріне беріліп отыр. Ал 15 миллионнан 500 миллион теңгеге дейін табыс табатындар 2% салық төлейді. Қосымша құн салығынан босатылады. Табысы 500 миллионнан 2 миллиард теңгеден асқандар жеке кәсіпкер ретінде 10%, ал заңды тұлға ретінде тіркелсе 20% салық төлеуге міндетті. Бұл жерде ескеретін жайт, салық жалпы табыстан емес, таза табыстан төленеді. Яғни, кәсіпкер барлық шығындарын алып тастайды. Сондай-ақ, енді жаңа салық кодексіне сән салтанат салығы енгізіледі. Оған 450 миллион теңгеден асатын жылжымайтын мүліктер, қымбат көліктер, яхта, кеме, тіпті қымбат алкогольді ішімдіктер мен табак өнімдері кіреді. Жалпы елімізде 300-ден астам адам сән салтанат салығын төлей алады екен. Туризм индустриясы комитеті туристік нысандар санын арттыру үшін инвестор тарту жұмысын қарқынды жүргізіп жатқанын айтты. Былтыр 117 жаңа нысан салынып, 57 миллиард теңге жеке инвестиция құйылды. Биылдан бастап 430 миллиард теңгеге 283 жоба жоспарланған, әрі туристік нысандар саны артады. Сонымен қатар, инвестициялық жағдайды жақсарту үшін инфрақұрылымдық жобаларды және инвесторларға жеңілдетілген қаржыландыру көздерін ұлғайту қарастырылған. Бұл ретте мемлекет басшысының төрағалығымен өткен кеңесте туристік инфрақұрылымды дамыту үшін арнайы бюджеттік бағдарлама ашу және 3-4-5 жұлдызды қонақ үйлер салу үшін мемлекеттік қолдау тетіктерін қарастыру тапсырылды. Құрметті көрермен, келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Теңгеміз тұрақты, күніміз шуақты болсын.